Армысыз көрермен, назарларыңызда Ақмола апта. Студияда Ермек Елберген. Алдағы 40 минутта осы жұмада болған басты жаңалықтарға тоқталамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ақмола облысының әлеуметтік-экономикалық дамуы бойынша өткен жылдың қорытындысы шықты. Облыстық әкімдік сан саладағы нәтижелерді жасады. Осыған орай облыс әкімі Марат Ахметжанов журналистермен кездесіп, арнайы брифинг өткізді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрақтарына жауап берген өңір басшысы биылғы жоспарларға да тоқталды. Брифингте болған басты тақырыптарды әріптесім баяндайды. Облыс әкімі Марат Ахметжановтың бастамасымен өткен брифингте 4-ші билік өкілдері сұрақтарын жарыса қойды. Журналистерді қарашы халықты мазалайтын елді мекендердің жағдайы, сапалы ауыз су, жол, денсаулық және білім беру саласындағы түйткілді мәселелер алаңдатады. Мәселен, әлі күнге дейін не жолға, не жарыққа жармай отырған ауылдардың бары жасырын емес. Марат Ахметжанов: ауылдардың жағдайын жасаймыз, ешкімді мәжбүрлеп көшірмейміз, ауылдарды жойып жіберу деген жоспарымыз жоқ. Үлкен ауылдарға бүкіл жайлы жағдай жасап, жол, жарық, жылу, мектеп, жайлы мектеп, аурухана, мәдениет орталығын, сосын сол қаладан, қаламен ауылдың айырмашылығын азайту. Сол кезде біз ойлаймыз, мәжбүрлеп ешкімді әрине ешкім көшірмейді. Бірақ та сол мынандай жағдай жасаған кезде сол балалары жаңағыдай тасымалы оқумен емес, мысалы сол жерде жақсы жатақана, интернат дейміз, жақсы білім алатын орталық болса, сондықтан біз сол жерлерге қосымша үй саламыз, көшем дегендерге жұмыс орнымен қамтимыз. Ол мына Бұланды ауданында сондай жобаны біз бастамақшымыз. Облыста қазақ тілді білім ошақтарының санын арттыру, денсаулық сақтау саласының сапасын жоғарылату да өзекті мәселелердің қатарында. Күні кеше облыстық ауруханада бірден 3 бала көз жұмды. Марат Ахметжанов тіркелген жағдайлардың барлығы қатаң бақылауға алынғанын жеткізді. Облыс орталығына газ тарту мәселесі де айта-айта жауыр болды. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Данияр Қуанышбаев 2027-28 жылдары бізге де газ тартылады деп сендірді. Газ тарту мәселесі біртіндеп шешіліп жатыр. Айталық, Аршалы ауданының 16 елді мекені газбен жабдықталған. Ол шамамен 17 мың тұрғын. Селениград ауданының 4 елді мекенінде де жоба іске асып жатыр. Көкшетау мен Петропавл жаққа газ тарту жобасы туралы айтар болсақ, бұл мақсатқа 36 миллиард теңге бөлінеді. Энергетика министрлігі бұл жұмыстарды 2027-2028 жылдары аяқтауды көздеп отыр. Облыс әкімі Марат Ахметжанов алдағы жылдарға құрылған жоспарларымен де бөлісті. Біздің өңір үшін ұтымды болып келетін бидай, дәнді дақылдар, ет, сүт өнімдерін өндіру сұрақтары қашанда басты назарда. Айталық, биыл 7 сүт тауар фирмасын салу көзделген. Ол үшін үкіметтен 15 миллиард теңге жеңілдетілген несие бөлініп, 2 фермаға асыл тұқымды сиырлар жеткізілген. Құрылыс саласында аяқсыз қалған жобалар аз емес. Мәселен, соңғы 3 жылда бірнеше нысанның құрылысы қайта жүргізіліп, оған жоспарланбаған 61 миллиард теңге кеткен. Ал ол қаражат басқа әлеуметтік салаларға жұмсалуы керек еді, дейді облыс әкімі. Сондықтан Марат Ахметжанов әр салаға бөлінген ақшаға мұқият болып, жұмыстың қашанда сапалы орындалуын басты назарда ұстайтынын жеткізді. Фариза Асылбекова, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Ақмола апта. Облыс әкімі Марат Ахметжанов Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетіне барды. Білім беру ұйымының жұмысымен танысып, жатақхана мен студенттер сарайында да болды. Алдымен Марат Ахметжанов студенттер үйінің тыныс тіршілігімен танысты. Жатақхана барлық қажетті заманауи құралдармен жабдықталған. Студенттердің бөлмелері де тап-таза. Жылы әрі күнделікті тұрмысқа қажетті заттың бәрі бар. Айта кетейік, қазір жатақханада 385 студент тұрып жатыр. Особенности нашего дома студентов номер 2. Университет маңайындағы номер 2-ші жатақхана республикадағы үздік үштікке кіреді. 9 қабатты студенттер үйіндегі жертөледе жаңа жабдықтармен жабдықталған кір жуатын бөлмеде бар. Бір ерекшелігі, мұнда Қазақстанда жоқ итальяндық үтіктеу аппараты орналасқан. Сондай-ақ жастарға арналған түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Жалпы жатақхана 550-ден астам студентке шақталған.
Сондай-ақ облыс әкімі Марат Ахметжанов оқу орнының аумағында орналасқан студенттер сарайында болды. Мұнда халықаралық спорт кешені де орналасқан. Нысан енді ғана жұмысын бастады. Аздаған ішкі әрлеу жұмыстары ғана қалыпты. Қазір студенттер спорттың футбол, волейбол, крес, боксынды түрімен айналысуда. Халықаралық стандарттарға сай ғой. Футзалда, на жерде аут зонасы дейін, 3 метрден кейін болмау керек, бізде 5 метр аут зонасы. Сосын тағы бір мақтанарлықта айтатындай нәрсеміз, ол біздің скалодромымыз. 13 метр биіктікті скалодром. Ең жақын осындай скалодром бізде Алматыда, Алматы туризм және спорт академиясында орналасқан. Сондықтан біздің өңірімізде, және жалпына солтүстік Қазақстан өңірінде бұл бір ғана. Студенттер сарайында ол қыздар сабақтан бос уақытында мәдени тұрғыда да өздерін дамытуға мүмкіндік бар. Тігін тігу, сурет салу, қаласа театр өнеріне де машықтана алады. Студенттер сарайында массаж жасауды үйрену бөлмесі де бар. Сабақтар 5-ке бөлініп, бір группа 5-ке бөлінеді. Сонда бір уақытта 20 студент өшерде сабақ отырады. Бірінші функциясы, екінші функциясы спорттық жарыстар кезінде. Жарыстың алдында, жарыстың ортасында, мына жерде восстановительный массаждар, разминочный массаждар осы жерде жасалынады. Және біз осы жерде оқыған студенттерге қосымша сертификаттар береміз. Олар инструктор, емдік дене жаттығулар, массаж деген инструкторлық сертификат алып шығады. Жалпы жоғары оқу орнында 7 корпус бар. Университет мамандандырылған 20-дан астам кабинетпен және заманауи зертханамен жабдықталған. Ғалымдар түрлі ғылыми зерттеулер жүргізеді. Мәселен, өңірдің ғарыштық мониторинга. Ол жердің қалай пайдаланып жатқанын көрсетеді. Университет ғалымдары өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына да зор үлес қосып келеді. Қазір ғалымдар облыс пен шаһарда орналасқан ұйымдардың өтінімдері бойынша 10 тапсырысты іске асыруда. Также 15 мы выполняем заявок. Сонымен қатар университет өз қаражатына 15 өтінімді орындайды. Олар экология, туризм, білім беру қызметтері, көлік және қаржы бағытында. Мақсаты – ұйымдар мен кәсіпорындардағы өндірістік процестерді арттыру. Ғылыми зерттеулерді тек университет оқытушылары, студенттері мен магистранттары жасамайды. Оған кәсіпорындардың жас мамандары да қатысады. Облыс әкіміне гранттық қаржыландыру жобасы да таныстырылды. Айта кету керек, бұл жобалар Қазақстанның ұлттық ғылыми кеңесімен мақұлданған. Бағдарламалардың құны 300 миллион теңгеден асады. Жастар жұмыстың сапасын жақсартуға бағытталған жоба да бар. Оның басты идеясы жоғары оқу орындарында жастар жұмысын ұйымдастыру мамандығын ашу. Облыс әкімі бұл бағдарламалар әкімдікпен қарастырылатынын айтты. Жұмыс сапарының соңында Марат Ахметжанов оқу орнының оқытушы құрамымен және студенттерімен әңгімелесті. Жастар өздерін толғандыратын сұрақтарын қойды. Мені болашақ заңгер ретінде толғандыратын бір сұрағым, кезінде банкке заңсыз өтіп кеткен жерлерді заңды түрде қайтаратын облыстық комиссиялар бар деп естідім. Сол комиссия қалай жұмыс жасады және қандай тәртіппен жұмыс жасады? Комиссия біздің жоспарымыз бойынша 400 мың гектар қайтаруымыз керек. Ол жаңа сіздерден де мен бір жақсы нені көріп қалдым осы жерде. Бір проектіні жаңа космический съемка, жаңа қарап, мониторинг. Ол жерде ең бірінші жаңағындай пайдаланбай жатқан жерлер. Мен жаңағы айтып отырмын ғой, біздің конституция бойынша мынау жер қойнауындағы байлық ол халыққа. Міне, конституцияның тағы да бір өзгерісі, осы 6-шы бапқа өзгеріс жасалды. Бұрын жер қойнауындағы байлық, жануарлар, су ресурстары бәрі мемлекет меншігінде болған. Қазіргі осы конституция өзгерістерге сай, ол халықтың меншігі игілігінде, халыққа пайда. Сондықтан бүгінгі таңда осы жер игерілмей жатқан жер қайтару деген, ол сол қайтарылып халықтың игілігіне, халықтың пайдасына пайдалансын деген мақсатпен жасалып отыр. Бұдан бөлек облыс басшысы Марат Ахметжановқа грант бөлуме студенттер жалға алатын пәтер мәселесіне қатысты сұрақтар қойылды. Облыс әкімі олардың барлығына егжей-тегжейлі жауап берді. Самал Сқақова, Павел Соловьев, Ақмола апта. Ақпанның алғашқы 5-сенбісінде дүниежүзілік сайлау күні аталып өтілді. Бұл күн 2005 жылы сайлау ұйымдарының конференциясында бекітілген.
Осыған орай, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалында кездесу өтті. Оның барысында жергілікті атқарушы орган мамандарына сайлау үрдісі мен тәртібі жайлы егжей-тегжейлі түсіндірілді. Дүниежүзілік сайлау күні барлық сайлау округтерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай өткізілген дөңгелек үстелге тәжірибелі мамандар мен жас мемлекеттік қызметшілер қатысты. Ұйымдастырушылардың көздегені жергілікті атқарушы орган мамандарының сайлау науқанына қатысты білімдерін тереңдету. Областная избирательная комиссия пришла для того, чтобы... Облыстық сайлау комиссиясының басты мақсаты – мемлекеттік қызметкерлерді қызықтыратын сұрақтарға тұшымды жауап беру. Сонымен қатар, осы іс-шара аясында облыс аумағында аудандық, қалалық сайлау учаскелерінде түрлі кездесулер, байқаулар, көрмелер өткізіліп жатыр. Барлық деңгейдегі сайлауларға белсенді атсалысатындардың бірі мемлекеттік қызметкерлер. Сондықтан олардың өз құқықтарын, сайлауға қатысушылардың міндеттерін, жалпы сайлау үрдісі мен жаңашылдықтарды жетік білгендері абзал. Кездесуге қатысқан 40-тан аса мемлекеттік қызметкер өздерін қызықтырған сауалдарын қою мүмкіндігіне ие болды. Также поступили вопросы по... Сайлау науқаны барысында заң бұзушылықтар орын алса, заңнамалық норматив бойынша бұзушылыққа жол бергендерге қатысты қандай шара қолданылады деген сұрақта мемлекеттік қызметкерлерді алаңдатады. Сайлау науқанына қаржыны қайдан бөлінетіні, мүмкіндігі шектеулі жандарға қандай жағдай жасалатыны туралы сұрақтарын жолдады. Әр сұрақты талқылап, кейіннен жауап беруге тырыстық. Жиынға қатысқан мемлекеттік қызметкерлердің арасында бұл салаға жақында келгендер де бар. Олар алдағы уақыттарда өтетін сайлау науқанына қатысуға ниетті. Сондықтан осындай жиындардың біз үшін берері мол, дейді жас мамандар. Фариза Асылбекова, Сабырбек Шериязданов, Жамбыл Балтаев, Ақмолапта. Елімізде алғаш рет өңірлік кадр резервіне іріктеу өткізілмек. Өтінімдерді қабылдау наурыздың бірінен басталады. Алғашқы рет ұйымдастырылып отырған жоба аймақтағы жастарды қолдауға бағытталған. Іріктеуге қатысу резервтегілерге жергілікті жерлерде жаңаша өзгерістерді жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Ал алдағы уақытта басталатын іріктеуге жоғары білімі және 3 жылдан кем емес еңбек өтілі бар. 35 жастан аспаған еліміздің азаматтары қатыса алады. Мамандар бұл бастама 18 бен 35 жас аралығындағы азаматтарға әлеуметтік баспалақ болатынын айтып отыр. Бұл жобаның мақсаты жас басқарушылардың өңірлік рөлін құру және талантты жастарды мемлекеттік қызметке тарту болып табылады. Облыс әкімі Марат Ахметжановтың бастамасымен қазір өңірімізде көптеген үлкен жобалар іске асыру көзделіп отыр. Соның ішінде көбісі инфрақұрылымдық әлеуетті арттыру, коммуналдық шаруашылық, құрылыс, жаңағы агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша үлкен-үлкен жобалар қаралып отыр. Соған байланысты біз айтайын дегеніміз, осы саладағы мамандықтар қазіргі өңірімізде тапшы болып отыр. Сондықтан біз осы мамандықтарға басымдық берсек пе деген ойымыз бар. Құжаттар өңір.рк.резерв.gov.kz онлайн платформасында қабылданады. Не болмаса қолма-қол немесе почта арқылы құжат тапсыра отырып, бір жұмыс күн ішінде онлайн платформаға тіркелу қажет. Жеке басын куәландыратын құжат, өтініш, білім туралы дипломның, еңбек кітапшасының көшірмесі, түрлі түсті 3-4 форматындағы сурет болуы шарт. Аталған жоба 2 кезеңнен тұрады. Алғашқысында үміткер резервке ілігу үшін өтінімде кез келген аймақты таңдай алады. Ол үшін сол өңірде тұрғылықты тұрудың қажеті жоқ. Ал тестілеу сәуір айында басталады. Ағымдағы жылдың 5-і мен 9-ы сәуір аралығында кандидаттар Қазақстан Республикасының заңнамасын білуіне тестілеуден, ал 13-і мен 14-і сәуір аралығында жеке қасиеттерін бағалау тестілеуден өтеді. Тестілеуді Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы ұйымдастырады. Тестілеуден өту кестесі департаментпен әзірленіп, тестілеуге 5 күн қалғанда жарияланады. Бастапқы кезеңдерден сәтті өткен кандидаттар кейін ассесмент орталығы кезеңіне қатысады. Бұл кезең офлайн форматта Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының базасында өтеді. Жол жүру, тұрғын үй және өзге де шығындар үміткерлердің өз есебінен төленеді. Лаура Дәулетбек, Василий Вережников, Бекжан Төлебек, Ақмола апта. Қалың қардың астында қалған қала көшелерінде әсіресе орталықта белсенді қардан аршу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жұмыс таңғы 8-ден кешкі сағат 5-ке дейін жалғасады. Сондай-ақ жауапты мердігер ұйымның жұмысшылары Бірлік, Застанционный, Көктем, Васильковский, Боровской және Юбилейный сынды шағын аудандардан да қар шығаруда.
Қызметкерлер тобы жоспарға сәйкес учаскелерге бөлініп іске кіріседі. Құбылмалы ауа райына қарамастан қаланы тазалау жұмысшыларға міндеттеледі. Құлыш Әзбаева бригадир, Көкше тазалық мердігерлік ұйымда 12 жылдан астам жұмыс істейді. Оның қарамағында 8 қызметкер бар. Оның жартысынан көбі нәзік жандылар. Мы работаем летом и зимой. Біз қысы жазы жұмыс істейміз. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан еңбек етіп жүрген жандармыз. Әр жұмыстың өз қиыншылығы бар. Қар жапалақтап тоқтамай жауса, әрине үйілген қарды тазалау қиын. Дегенмен біздің бригада тату тәтті. Бір-бірімізге деген сыйластығымыз да зор. Бүгін Әлия Сафинаның туған күні. Ол 48 жасқа келіп отыр. Мен оны шын жүректен құттықтаймын. Еңбек адамдары атаулы күндерге мерекелік іс-шараларға қарамастан істерін тоқтатқан емес. Қар көп жауғанда жұмыстың көбейетіні анық. Кейде қосымша 1-2 сағатқа жұмыста қалуға тура келеді дейді еңбеккерлер. Қала көшелеріне өң беріп тазалықты сақтап жүрген жұмысшылардың елеусіз еңбегі туралы қала тұрғындарының ойын білдік. Положительных моментов, конечно, много. Во-первых, это говорит о культуре нашего народа, республики. Естественно, у нас должны быть люди, ну как бы улицы очищены, город, чтобы цвел. Вот. И людям, ну как для удобства, для людей. Ну, на самом деле, они большие молодцы тем, что они помогают нашему городу. Это заслужено, точнее, это заслуживает похвалы со стороны общества. Когда убирают, очищают улицы, это всегда положительный момент. Одно пожелание, чтобы это было как можно чаще и как можно больше везде это проходило. Я просто сама водитель, и если честно, на таких вот улицах узеньких очень тяжело ездить. Коммунальные службы, конечно, важны. В центре, да, хорошо убирают, а вот по окраинам не очень. Соңғы үш тәулікте Көкшетаудан 5000 текше метрге жуық қар шығарылды. Орталықта белсенді жүргізіліп жатқан жұмыстар қаланың басқа шағын аудандарында да жалғасады. Риза Гүлшаменова, Вероника Цветкова, Медет Қайыркенов, Ақмола апта. Қазақстанда әйелдер арасында жатыр мойны обыры сүт безі қатерлі ісігінен кейін екінші орында тұр. Былтыр ел ішінде 2000-нан астам әйелде жатыр мойны обыры анықталды. Облыста 600-ден астам әйел диспансерлік есепте тұр. Медициналық мекемелерде тегін скринингтен өту мүмкіндігі берілген. Бір өкініштісі ауруға шалдыққан емделушілердің саны артып барады. Облыстық көпсалалы ауруханасы жанындағы онкологиялық емханада жатыр мойны обырының алдын алуға байланысты консультациялар беру үшін ашық есік күні ұйымдастырылды. Өз денсаулығына бей-жай қарамайтын әйелдер дәрігердің тексерілуінен өтіп кеңес алды. Мамандар сақтық шарасы ретінде скринингтендер кезінде өту өте маңызды екенін айтып отыр. Ал емдеу жолдары жатыр мойны обыры расталғаннан кейін таңдалады. Жатыр мойны обыры бастапқы сатыларда байқала бермейді. Ең алғашқы белгілерінің бірі қанды жанасу бөлінеді. Өкінішке орай әйелдер бұған аса көңіл аудармайды. Ауырсынған кезде ғана дәрігердің көмегіне жүгінеді. Жатыр мойны обыры онкологиялық аурудың алдын алуға болатын дерттің түрі. Ерте анықталған жағдайда аурудан толық айығып кету мүмкіндігі жоғары. Көптеген жағдайларда дерттің өшігуіне себеп болатын адам папилломасы вирусы. Ал оған қарсы вакцина салу жұмысы қыркүйекте басталады деп жоспарланып отыр. Елімізде онкологиялық көмекті дамытудың жаңа кешенді бағдарламасы іске қосылған. Биыл бағдарламаға сай жатыр мойны обыры бойынша мәселелерді шешу мақсатында қосымша екі іс-шара өткізіледі. Бірінші адам папилломасы вирусы. Ғылыми мәліметтерге сәйкес дәл осы 90% жағдайда жатыр мойны обырының дамуының себебі болып табылады. Сондай-ақ осы жылдан бастап 11 жастағы қыздарда адам папилломасы вирусына қарсы профилактикалық вакцинациялау басталады. Ғылыми зерттеулер көрсеткендей, адам папилломасы вирусына қарсы вакцинациялаудың негізінде жатыр мойны обырының пайда болу қаупін 75%-ке азайтуға болады. Бұл ретте салауатты өмір салтын ұстану және ықтималдылығы жоғары қауіпті факторларды болдырмау аурудың алдын алуға үлкен септігін тигізеді. Риза Гүлшаменова, Василий Павлиди, Жүрсін Өмірсақ, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Былтыр облыста 2000-ға жуық этникалық қазақ қандас мәртебесіне ие болды. 18 бен 50 жас аралығындағы қандастардың көбі Өзбекстан, Түркменстан, Моңғолиядан қоныс аударғандар. Қандастардың дені Краснояр кентіне, Шортанды, Ерементау, Бұланды, Зеренді, Атбасар аудандары мен Көкшетау қосшығаларына 2000-ға жуық қандас қоныс аударды. Оның ішінде 1300-ден астамы жұмысқа қабілетті болса, қалғандары мектеп жасындағы балалар мен зейнет жасындағылар.
Также касательно вопроса социальной помощи хандасам. Хандастарға көрсетілген әлеуметтік көмекке келсек, былтыр 320 квота бөлінді. Жоспар толығымен орындалды. 70 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік төлем жасалады. Сонымен қатар 12 айға баспана жалданды. Облыс орталығына қоныс аударғандардың бірі Танжарық Қойшылы. Ол Монғолиядан 4 ай бұрын отбасымен көшіп келді. Қазір мемлекеттік квотаға өтініш беруге құжаттарын дайындап жатыр. Монғолиядан Қазақстанға көшіп келдік. Я өзіміз жеке менше бұл қазақ еліміз, елді мекеніміз деп көшіп келдік. Көшіп келдік, соғысында үй жалға алып тұрып жатырмыз. Сол тұрақты жұмысшы, арай өзіміз жұмысшырға істеп, сөйтіп жүрміз. Қазір жеке қара жұмыс істеп жүрміз, енді көтірме жұмыс бағынға шығып. Ықтияр қатқа тапсырған, ықтияр қат алдық, енді сөзде куатаға тапсырайық деп соғанда үкімет жеп жатырмыз. Әйелім болғанда тәрбиеші оқыған, бірақ жұмыс жасаған жоқ шықты. Документі аударылған жоқ. Сондай ақ елімізде қандастарды жұмысқа орналастыру өзекті мәселе. Десе де бұл мәселе біртіндеп шешімін тауып келеді. Ал баспанамен қамту мәселесіне келсек, үймен ипотекаға баспана сатып алған жағдайда мемлекет тарапынан 50% көлемінде қолдау көрсетіледі. Сәния Жамбыршы, Әлішер Шакубаев, Ақмола апта. Бурабай ауданындағы Қатыркөл ауыл шаруашылығы колледжінің ашылғанына биыл 76 жыл. Колледж басшылығының айтуынша, оқу орнын тәмамдаған түлектердің 70-80% жұмысқа орналасады. Биыл колледж ветеринария мамандығы бойынша қолданбалы бакалавр ашуды көздеп отыр. Қатыркөл ауыл шаруашылығы колледжінде бүгінде 240 студент тегін білім алуда. Дуалды оқыту бағдарламасы бойынша 6 топ оқуда. Ветеринар, зоотехник, дәнекерлеуші, менеджмент мамандығын игеріп шыққан жастардың дені тұрақты жұмыспен қамтылуда. Бізде қазір Макинская птицефабрикадан 37 студент келіп жұмыс істеп, бізге келіп оқып жатыр. Студенттерді жұмыспен қамтамасыз ету бізде 70-80% фермер, либо же предприниматель бізге келеді. Айтады, біз осындай, осыншама ветеринар керек, осыншама зоотехник керек. Біз оларға жұмыспен қамтамасыз етеміз, үймен, машинасын да береді. Және де кейбір фермерлер, кейбір предпринимательдер оларға жоғарғы оқу орнына орналастыруға көмектеседі. Оқытады да, өздері ақшасын төледі, бірақ договорға отырады 5-10 жылға. Олжатай Сәрсенбай Ерментау ауданының тумасы. Колледжде ветеринар мамандығын игерген соң, туған ауылыма барып еңбек етемін дейді ол. Ерментау ауданынан келгем. Мен өзім болашақта, өзім Ерментау ауданында жұмыс істеймін. Осы жерде өз жатақханада тұрамын. Және осы жерде оқиын ветеринар мамандығына. Стипендия бәрі жақсы, тамағы, питаниясы, тұру тегін бәрі. Мен Ақмола облысы Жақсы ауданынан келген, қазіргі таңда 3-ші курс студентімін. Ветеринария мамандығында оқимын. Ветеринария мамандығы қазіргі таңда сұранысқа ие маман. Өйткені президентіміз біздің ауыл шаруашылықтарды көтеріп жатыр, ауылдарды көтеріп жатыр, мал шаруашылығын дамытып жатыр. Сол себепті мамандар жетіспей жатыр. Колледж басшылығының айтуынша, оқу орнын тамамдаған түлектердің 50% солтүстік Қазақстан облысындағы фермаларға жұмысқа орналасады екен. Өйткені ол жақта ауыл шаруашылығы фермалары көп, еңбекақы да жақсы дейді. Және колледж тамамдаған түлектердің меморандумға сәйкес Қостанайдағы ауыл шаруашылығы университетіне емтихансыз түсуге мүмкіндіктері бар. Мақпалай Бабина, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Бұдан былай тұтынушылар өз құқықтарын қорғау тәсілдерін таңдауға құқылы. Яғни, қандай да бір заң бұзушылыққа тап болған тұтынушылар жосықсыз бизнес субъектілерін жауапқа тарту үшін сотқа немесе мемлекеттік органға шағымдана алады. Мәселені қалай шешем десе де, таңдау өз еркінде. Бұл тұтынушылар құқықтарын қорғау туралы жаңа заңнама аясында мүмкін болмақ. Құжаттағы басқа да жаңашылдықтар жайлы тілші материалынан көріңіз. Тұтынушылар құқығын қорғау туралы жаңа заңнама аясында қоғамдық институттардың рөлін жоғарылату көзделген. Сондай-ақ тұтынушылар құқығын қорғау тәртібін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, байланыс, туризм, сауда, көлік және басқа да қызмет көрсету салаларына бөлу ұсынылған. Бұл тұтынушыларды барлық бағыттар бойынша кешенді түрде қорғау үшін қажет. Предлагается ввести гражданскую правовую ответственность предпринимателя. Кәсіпкердің азаматтық құқықтық жауапкершілігін енгізу ұсынылды. Яғни тұтынушының құқықтары бұзылса және сотқа дейін шешілмесе, айыппұл тұтынушының пайдасына сотпен өндіріледі. Ол кезде айыппұл мөлшері тұтынушының талап сомасының 10 немесе 50% құрайды.
Жаңа заңнаманы қабылдау ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасы. Және мұндай шешімге тұтынушылардың қызығушылықтары мен заңды құқықтарының бұзылуына қатысты шағымдардың өсуі түрткі болған. Ерлан Әубәкіровтың айтуынша, былтыр департаментке тұтынушылар тарапынан 800-ден аса шағым түскен. Бөлшек сауда 44% кеп түскені. Электронды сауда 18%. Бөлшек сауда болатын болса, бұл жерде тұтынушылардың алған тауарлар сапасы жөнінде. Электронды тауарлар сонда сапасыз. Мысалы, қазір көбінесе Инстаграмнан алады тауарлар болмаса, басқа да электронды тауарлар биржадан алады. Тұтынушының атынан сатушыға претензия жазылады. Ол претензияға 10 күннің ішінде жауап берілуі болады. 10 күннің ішінде жауап берілмесе, госорган тарапынан шара қолданамыз. Айта кетейік, қолданыстағы заң талаптары офлайн сатушыларға да, онлайн сатушыларға да қатысты. Алайда көп ретте электронды сауда алаңында жұмыс істейтіндер заңды белшесінен басып жүре береді екен. Сондықтан алдағы уақытта электронды сауда алаңдарының иелеріне кәсіпкерлермен келісімшартқа отыруды міндеттеу ұсынылуда. Ал талаптарды орындамағандар әкімшілік және азаматтық құқықтық жауапкершілікке тартылып, электронды платформада сауда жасау мүмкіндігінен айырылады. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Бекжан Төлебек, Ақмолапта. Өткен жылдың қорытынсы бойынша облыстық техникалық реттеу және метрология департаменті мемлекеттік бақылауға қатысты 300-ден астам шара өткізді. Оның 32-сінде заң бұзушылық анықталған. Салынған әкімшілік айыппұлдың сомасы 23 миллион теңгеден асады. Өткен жылдың 42-нен бері департамент мамандары жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен 20-ға жуық арыз шағымды қараған. Барлық арызданушыларға уақытылы жауап берілді. Қайталама шағын түспеген. Так, феврале 2023 года департаментом. Өткен жылы ақпан айында Гелиус серіктестігінің Көкшетау филиалына біздің департамент тарапынан жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Өйткені бізге Қазақстанның автохимия өндірушілері мен тұтынушылары қауымдастығынан шағым түсті. Олар арнайы сұйықтықтар мен майларға, майлау материалдарына талаптар туралы, кеден одағы техникалық регламентінің талаптарына сай емес мотор майын сатып келген. Таңбалауында аталған өнімге қатысты мемлекеттік тілде мүлдем ақпарат болмаған. Облыстық және қалалық прокуратуралармен бірлесіп балабақшаларда медициналық әлеуметтік мекемелер мен лагерлерге тексеріс жүргізілген. Ондағы мақсат ата-ана қамқорлығынсыз қалған жетім балалардың сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі балғындардың құқықтарын сақтауын қадағалау. Орын алған заңсыздықтарға қатысты 12 миллион теңгеге жуық сома өндіріліп алынды. Медицина кабинеттерде тексерілді. Проверялись медицинские кабинеты во всех. Медицина кабинеттері тексерілді. Барлық жағдайда құрылғылардың тексерілгені туралы сертификаттары болмай шықты. Тонометр, термометр, бойдың ұзындығы, қан қысымын өлшейтін құрылғылар. Солардың көмегі арқылы әлдебір сырқаттың көрсеткішін анықтауға болады. Медициналық кабинеттің қызметкері дене қызуын өлшей отырып, нақты ем қабылдау шарасын өткізуі тиіс қой. Ал егер ол құрылғының сертификаты болмаса, өлшем де нақтыланбаған болып есептеледі. Ол үшін жауапкершілік қарастырылған. Әкімшілік іс қозғалып, кінәлілер жауапқа тартылды. Жоспардан тыс және бірлескен тексерулер кезінде анықталған кемшіліктердің бәрі бүгінгі күні ретке келтірілген. Әкімшілік өндіріп алулар толық көлемінде өтелген. Айымгүл Назарова, Медет Қайыркенов, Ардақ Тілеуғабылов, Ақмола апта. Биыл ақмолықтар үшін айтулы күндер мен мерейтойларға толы жыл болмақ. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес облыс төңірегінде бірнеше қоғамдық маңызды оқиғалар тізімі жасалып, тиісті жұмыстар басталып кеткен. Сонымен 2024 жылы жерлестеріміз үшін несімен ерекшеленбек? Айтулы күндер мен мерейтойларға орайластырылған жоспармен облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Алмас Алин брифингте бөлісті. Биыл жерлестеріміз тек той-тойлаудан шаршайтын іспетті. Мәселен, осы жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш қорғаныс министрі, Кеңес одағының батыры Сағадат Нұрмағанбетов пен халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдығы тойланса, Жошы ұлысының құрылғанына 800 жыл толғалы отыр. Осындай айтулы даталарға орай облыс аумағында 5000-нан астам түрлі іс-шара өткізілмек. Сонымен қатар көше, мектептер мен жаңа құрылыс нысандарына мерейтой иелерінің есімдерін беру көзделген. Сәуір айында облыстық күнтізбелік кестеге сәйкес бірқатар ірі мәдени бұқаралық іс-шаралар Сәкен Жүнісовтің 90 жылдығына арналған Сері ғұмыр прозашыл байқауы, мамыр айында қазақ ақыны, драматург, прозашы, сатирик, журналист, аудармашы, қоғам қайраткері Ілияс Жансүгіровтің туғанына 130 жыл, Қазақ КСР жоғары кеңесінің төралқасының төрағасы Мақтар Рамазанұлы Сағдиевтің 95 жылдығына,
сонымен қатар дәстүрлі Қазақстан халқының бірлігі күні, отан қорғаушылар күні және жеңіс күніне арналған іс-шаралар легі жоспарланып отыр. Ақын, әнші, композитор, жырау Кенен Әзірбаевтың 140 жылдығы, социалистік еңбегері Баянжан Ғалыптың 100 жылдығы да назардан тыс қалмайды. Ел аумағында орын алған саяси оқиғалар айтулы мерейтойлардың көлеңкесінде қалып қоймағаны абзал. Мәселен, биыл Қазақстандағы мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл, бұл дата қыркүйекте аталып өтілуі тиіс. Қараша айында қазақ жазушысы, ақын, драматург Бейімбет Жармағанбетұлы Майлиннің 130 жылдығы және 90 айында Ұлы Отан соғысының ардагері Көкшетау қаласының құрметті азаматы Бүркітбай Мәсібұлы Батырхановтың 100 жылдығы, атақты әнші композитор Балуан Шолақ Баймырзалының 160 жылдығы, қазақ опера әншісі Төлегенова Бибігүл Ахметқызының 95 жылдығы аталып өтетін болады. Басқарма басшысы аталмыш шараларды халық арасында насихаттауға 4-ші билік өкілдерінің белсенді атсалысуын сұрады. Сондай-ақ, әр айтулы датаға орай тағы да кешенді жоспар құрылып, әр шараға тиянақты дайындық жүретінін жеткізді. Фариза Асылбекова, Павел Соловьев, Бекжан Төлебек, Ақмола апта. Ана тілге құрмет, мемлекеттік тіл саясатын дамыту еліміз егемендік алғалы тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Тіл мәртебесінің нығаюына, оның қолданыс аясының кеңеюіне септігін тигізетін шаралар легі жоспарлы өткізілуде. Көкшетаудағы қылмыстық атқару жүйесі комитетінің нөмір 65-ші мекемесінде тіл саясатын қолдауға бағытталған шара ұйымдастырылды. Барлықтарыңыз көріп тұрғандай, бірінші суретте қандай мақал жасырылып тұр? Шара шағын ойындан басталды. Жиналғандар қағазда бенеленген суреттер бойынша мақалдарды табуы керек. Кейін шараның басты бөлігі басталды. Дақтырақ айтса, қызметкерлер қозы көрпеш баян сұлу спектаклін қойды. Қойлымның ерекшелігі өзге ұлт өкілдерінің басты рөлдерді сомдауы. Армысын сұлу? Сен кімсін? Егер сен оларды айландыра тұрсан, лезер аламан. Неге өтуім керек? Олар мені өлтірейін деп жүр. Мен бүгін «Қозы көрпеш» баян сұлу спектаклінде қатыстым. Мен баянның құрбысы Талсымның рөлін самдадым. Қазақ тілін өрену, қазақ тілін құрметтеуге осындай іс-шаралар көмектеседі. Қазақ тілі мемлекеттік тіл. Тілге құрмет, елге ұлтқа деген құрмет. Қазақ тілін үйренуге деген ынта жігер қылмыстық атқару жүйесі комитетінің нөмір 65-ші мекемесінде де арту үстінде. Мәселен, мына шара Қазақстан Республикасында 2023-2029 жылдарға арналған тілдерді дамыту тұжырымдамасына сай ұйымдастырылған. Бұл іс-шара осындай концепциямен таныстыру ретінде өткізілді. Осы біздің бірінші шара емес, алдымызда тағы да ұлттық құндылықтар туралы және қазақ тілін насихаттау, оны жоғары деңгейде көрсету үшін осындай іс-шараларды алдағы уақытта әлі де өткізетін боламыз. Тіл дамыту концепциясына сай қазір мекеме басшылығымен қарастырылып жатыр. Бұрынғы уақытта қазақ тілі курстары мекеменің өзінде жүргізілген. Бірақ та қазір ол жұмыс жүргізілмейді. Енді болашақта осы жұмысты тағы да жаңарту мақсатымыз бар. Халықтың ұлы ағартушысы Ахмет Байтұрсынов сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады деп атап өткен еді. Жер бетіндегі кез келген халықтың мәңгілік болып қалуы, ұлттық тілінің сақталып қалуы болып табылады. Осы ретте мемлекет басшысының жолдауында қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі рөлі күшейіп, ұлтаралық қатынас тіліне айналатын кезеңі келгені де нақты айтылған. Самал Стақова, Павел Соловьев, Ақмола апта. Қазақстан халқы Ақмола ассамблеясы жаңашылдыққа жақын, бастамашыл әрі белсенді жастармен толығуда. Ассамблея хатшылығымен өткен отырыс барысында оның жаңа мүшелері ұйымның жұмысымен танысты, тың идеялармен бөлісті. Ассамблея жұмысының негізі еліміздегі қоғамдық саяси тұрақтылық пен мемлекеттік ұлттық саясатты жүзеге асыруға бағытталған. Ұлтаралық қарым-қатынасқа ерекше басымдылық берілген. Ақмола облысының аумағында 40-тан астам этномәдени бірлестік бар. Олардың бәрі қазақстандық бірегейлікті қалыптастыру бағытында тынбай еңбек етуге және бейбіт өмір сүруге талпынады. Басқа елдермен мысалы салыстырып қарасақ, көршілес елдерде тіпті іргемізде тұрған мемлекеттерге қарасақ, оларда ұлтаралық қарым-қатынас мәселесі біршама ушығып отыр. Біздің елімізде
мемлекетіміздің сындарлы саясатының арқасында ұлтаралық қарым-қатынастар өте жақсы дамыған. Сондықтан дегенмен жау жоқ деп айтпа, жарасында деп айта. Осындай біздің берекелі күнімізді, берекелі өмірімізге сызат түсіргісі келетіндер бар екен анық. Сол себепті осындай ассамблеясында еліміздің іргесін бекітіп түсетін ұйымға мүше болғаны мен үшін үлкен қуаныш. Жаңа жылда Қазақстан халқы Ақмола ассамблеясының құрамы өзгереді. Ассамблея жастары республикалық қоғамдық бірлестігінің өкілдерінің жастары ендігі арада ассамблеяның жұмысына араласады. Бұдан бөлек ассамблеяның республикалық алаңына облыс атынан қатысатын жаңа өкілдердің де есімі белгілі болады. Street Workout қозғалысының көшбасшысы Имран Ибрагимов пен қалалық көпсапалы аурухананың дәрігері урологы Валерий Гагиев. Енді осы біз бірлесіп болашақта бірге жұмыс жасап, яғни өзімізді жан-жағынан, қырынан жақсы көрсетеміз деп ойлаймын. Және де осы жылы бұйырса Астанаға, біздің елордамызға бірге барып, біздің көкшетауымыздың мықтылығын көрсетеміз деп ойлаймын. Дөңгелек үстел басындағы кездесуге жиылған ассамблеяның жас мүшелеріне шағын экскурсия ұйымдастырылды. Ризагүл Шаменова, Василий Павлиди, Жүрсін Өмірсақ, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Көкшетауда жоқтан бар жасап, мерзімі өтіп кеткен дүниелерге екінші өмір сыйлап жүрген талантты жастар бар. Олар үшін жарамсыз зат жоқ. Кез келген материалды ұтымды пайдаланып, қиялдарына ерік береді. Нәтижесінде көздің жауын алатын бірегей туындылар халықаралық деңгейдегі байқауларда үздіктеп танылуда. Он саусағынан өнер тамған шеберлермен тілшіміз Фариза Асылбекова танысып қайтты. Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде білім алып жатқан болашақ дизайнерлер гобелен тоқу өнерін меңгеріп жүр. Бұл өнердің шығу тарихы 15-ші ғасырдан басталады. Ең алдымен Франция, Италия, Германия елдерінде дамыса, қазақ қол өнеріне 1970-ші жылдары енген. Гобелен тоқу ерекше өнер, тіпті оның қиындығы инемен құдық қазғандай, дейді шеберлер. Көз майыңды тауысып отырып жасайтын жұмыс болғандықтан 1 миллиметрге де қисайтып жіберуге болмайды. Бір жұмысты аяқтау үшін шамамен 1 апта не болмаса 3-4 айға дейін уақыт қажет болады екен. Әрине ол туындының күрделілігіне және жасаушының шеберлігімен тәжірибесіне байланысты. Осы білім ордасының студенті Дамир гобелен тоқығанда күйбең тіршілікті ұмытамын. Ойыма келген ерекше идеяларды жіппен өрнектеп, қиялыма ерік беремін, дейді. Студенттің пайымдауынша гобелен тоқуда ең маңыздысы ойды жинақтау, яғни қандай сурет шығатынын алдын ала әрі мұқият ойластыру туындының сәтті шығуының кепілдігі. Ең біріншіден бізге идея керек. Идеяны тапқаннан кейін біз суретін саламыз. Одан кейін бізге осындай станок керек. Ол станокты өз қолмен жасауға болады. 50-35 размерімен осындай таяқтарды аламыз. Содан кейін үстіңгі және астыңғы жағынан шегені қағымыз. Оның арасы 1 сантиметр болу керек. Екі рядтан, екі қатардан. Сол екі қатардан біз осындай жіппен ораймыз бүкіл жағынан. Ол жіпті орағынан кейін біз бір қатардан өткіземіз арасынан. Болашақ дизайнерлердің гобелен сынды ерекше өнерге деген қызығушылықтарын оятып жүрген білікті маманның бірі Гүлнар Сейтқасымова. Мәдениет қайраткері, Еуразиялық дизайнерлер одағының, Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі. Гобелен тоқу өте күрделі іс. Осы өнерді түсініп, бет бұрған жастардың қатары қалың, дейді тәлімгер. Жыл сайын олимпиадаға Алматыға барамыз, сосын международный конкурсқа қатысады, лауреат боламыз. Биыл, например, 10-12 орын международный алдық лауреаты. Лауреат бірінші, екінші, үшінші орын алдық балалармен. Сосын биыл балалар олимпиадаға барды Алматыға, Астанаға, Евразийский вузға қатысты, графический дизайн үш направлениемен қатысты. И жақсы-жақсы орын әкелді, екінші, үшінші орын. Жыл сайын алып келеміз. Сән әлеміне нәзік жандылар жақынырақ болғанымен болашақ дизайнерлердің арасынан жігіттерді де кездестіруге болады. Айталық Таир Құмажанов үшін гобелен тоқу, киім үлгісін әзірлеу немесе мынадай қуыршақтар жасау түк емес. Қуыршақты жасау үшін әртүрлі жасанды материалды пайдаланамыз. Осы мысалы қуыршақты жасау үшін бір ай уақытында кетеді. Әртүрлі маталар пайдаланамыз. Өзінің техникасы бар, жасау техникасы бар. Өте қиын жұмыс, өткені өзіңіз көріп тұрсаңыз,
өте кішкентай нелер, кішкентай пішіндер, кішкентай нелер заттары бар, ішіне наполнителі, ішінде синтепон болады, синтепон, содан кейін әртүрлі губкалар болады. Соны ішіне салып, сыртынан әдемілеп, дұрыстап тігіп аламыз. Ал мына жерде студенттер мерзімі өтіп кеткен, бір қарағанда түкке тұрғысыз заттарға екінші өмір сыйлап, көздің жауын алатын керемет күйім үлгілерін жасайды. Осылайша олар қазақ халқының дәстүрін сақтап, қазақстандық ғылымды дамытуға үлес қоспақ. Негізі сол костюмдарды өткізу үшін екі шай жұмыс істеу керек. Өткені мысалы алсақ, да қиын материалдар қолданады. Мысалы, каматекс деген материал, бисерден әр костюмдарды қолмен тігіледі. Шебердің қолынан шыққан бұйым қай кезде болмасын бағалы. Қазіргі жастардың өнерге деген қызығушылығын оятатын бірден бір себеп те осы болар. Айталық тапсырысқа габилен тоқы бір жұмыс үшін 1 миллион теңгеге дейін пайда табуға болады екен. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Ақмола апта жұмы жұманы осылай қорытындылады. Аман сау болыңыздар. Алдарыңызда Көкше телеарнасы әрдайым қосулы болсын.